А, мынау Бәкең ауылындағы етті, қой ауылда қандай мал ауылда. О, Бостан ағам, Ербол ағам, о, Ербол ағам, қарашы, керемет ә, аға, рахмет. О, мына етті қарашы, наны көрінбейді, еттен көрінбейді нан. Бәкең, жылқылар бар екен, соларды айырып келіп, қырғын малы бар екен бұл жақта, солардың бәрін қараймын деп келіп отыр. Ал мен сол малдардың бәрін тексеріп келіп, малды тұрғызып келіп отыр. Ал Наурыз мерекесі құтты болсын баршаңызға, ас болсын. Ой, керемет, қой ауылда, ана пеш, пештің түбінде, пештің түбіндегі, пештің түбіндегі тамақ. Ауылда тап тыныш, сет жоқ. А, мысықты, мысықтың да желігі бар ана жерде, берейін деп жатыр, әне, сұрап жатыр енді. Асық жілігім қаяқта деп жатыр.